Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен өте дәмді сүзбе қосылған творожные бабочки печеньесінің рецептісімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен қамырын жасап аламыз. Ол үшін бөлме температурасындағы жұп-жұмсақ болып тұрған сары майымызды, қаймағымызды және 2 жұмыртқамызды қосып араластырып аламыз. Араласқан массамызға електен өткізілген ұнымыз бен қопсытқышымызды қосып қамыр илеп аламыз. Қамырымыз қолға жабыспайтындай жұмсақтықта болуы керек. Енді қамырымыздың бетін жауып 10-15 минутқа салмасын дайындағанша қоя тұрамыз. Салмасына сүзбемізге қантымызды, жұмыртқамызды және жүгері крахмалын қосып, барлығын блендердің көмегімен біркелкі масса жасап аламыз. Біздің сүзбелі салмамыз дайын болды. Енді қамырымызды теңде 2 бөлікке бөліп, әр бөлігін оқтаудың көмегімен ұн себе отырып жаятын боламыз. Жайылған қамырымыз тым жұқада, тым қалыңда болмауы керек. Осындай домалақ форманың көмегімен барлық қамырымызды домалатып аламыз. Менде диаметрі 8 см. Артық қамырларды алып тастаймыз. Салмамызда ыңғайлы болу үшін кондитерлік қапшыққа салып алдым. Енді соның көмегімен ортасына аздаған салманы салып шығамыз. Енді дәл видеодағыдай қамырды екі шетінен, яғни 4 жағынан осылайынан қосамыз. Жақсылап қосу керек. Піскен кезде қамыр ашылып кетпеуі керек. Барлығын дәл осылай жасап алғаннан кейін пергамент қағазы төселген противеньге салып, 180 градус қызып тұрған пеште 25 минуттай қызарғанша пісіреміз. Біздің печеньяларымыз пісіп шықты. Егер салмасы көп және дұрыс жабылмаған болса, осылай ашылып кетуі мүмкін. Сондықтан салмасын аздау салыңыздар. Және осы ыстық күйінде қант ұнтағын бетіне сеуіп шығамыз. Осымен біздің сүзбе қосылған творожные бабочки печеньеміз дайын болды. Өте жұп-жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналыма тіркеліп пікір бөлісуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.